Әдісі, біз ені башлықланың чайдың қайтшыны күтіп тұрып атқанда, құрбан қешімге яқынлашды. Оның бір дәйдіғіні бадәк қылатты. Аңғытча, мүші күнләді маңы ықлас артып қаған қылыч мү кәлді. Болад мү, мәнсітмеген бір чырай ипадісі білін бір аз йоқмайрақ яқынлашды. Менің ені бір чегішім ба. Растын десем, жауабыны білмегенлікімдің әмес. Сізнің немі дәйдіғалықыңызды аңлап еқш үшін ұсормақчы мән. Ойлығынымыз бірдәк мекен қыны, деді. Болуду, соран. Сіз или тәрәптікілерге тәрәптарлық мұ қылдыңыз? Бұныңғы мұ мақұл? Уланы Қытайлағы қаршы ұрыш қылды. Дүшменні йоқатты мұ дәйлі, бұмы пакет. Әмді немі болуду? Ула коммунист болғашқа, коммунист Қытайлағыны қош қаршылышы маны мән деп тұрыпты ғо. Тоғыр дейсіз, бәқсізлікіміз мұ маны шуяды. Ула Гоминданны әшеді дүшмен деп қарсы мұ, коммунист Қытайлағыны әр халды үмшақ, адымияны, келешкілі болыдыған деп ойлышы чоқым. Әмі ойлап көрдіңіз мұ, сізлі Гоминданны құдды шындақ ойлыған таңла. Коммунист Қытайыны мұрасасыз дүшмен дейді таңла. Шу анда біз Гоминдан әскерлер тәріпідің тосып қойылды. Әмі ұла бізіні ағымызға коммунист Қытайланың қолығы қайтырыш көйді. Топ тоғыра, деді о. Мән кечейчі ойланған едім. Кашки, бәзі қаталарымызы түзітішке пұрыстымыз болған болса. Әгер саламет чәт кечі қалысақ, бірлік тешілейлі, бір шу арастыда. Аллах несіп қалса, чықалысақ. Сіз нәнші чықанмасымыз мұ? Мен әнші яқ. Бұндақ имканымызды өзіміз қолдым бәдік. Тарихтегі барлық басқұшлады болғаны дәк, лебімізі тішіліп қалымыз. Қайтсақ мұ, өлмісек ені бірлікті болымыз. Бұл жағда Полат ені кептесіп, мәслек ғауғасы қылыш көйді болды. Әмі, мән мажыраны еңі тәрәптарым құрбанға өткізіп беріп, қатыр жәм тұрдым. Бірсі бүгінке ғалид еңіліқтің бірін өттіріға атты. Бүгін арымыздың бір нәтісі ақыға қарап қечіпті. Талашта атышланың маузусы дәрхал өзгерді. Бұ іш үстіге ені бір егі топлышып қалдық. Бұлағы немдейсіз әпендім? Сөрді қалыч. Мән бұл болудыға Алла хаққыды дәп болғантым, ядыңызды ба мұ? Шындақ болады. Әмді күн сері пачылынып, ағыр екелішіп тоқтаймыз. Чүнке бізні хаманғы қошу атқан йоқ. Әмді нем бола? Әмді мұ, Қытай немін қалысы шу болуды? Чүнке әр екі башлықымыз қолыда, бізді бір тал мұ қорал йоқ. Әгер біз бір топ білімдан болмай, бір топ оғыры, қымаваз, лүхчек болған болсақ, азырақ тәвәккөлчілік рухымыз болған. Әхвалымыз бұныңдың яқшырақ болған болады. Әмі әміміз білімдан болғашқа чүр әссіз келіміз. Бұғыра әпендегі бәк үміт бағылған едім. Ұрысқа командалық қылған, қан төккен, құрбан бәйген адам тұрып, бұл істі әжеп рухсыз бол, деді қылыч. Тәвәккөлчілік рухы мәлім жәхетте яшқы мұнасыбәтлік. Яшла қиырлағы қарғанда иттікірек жанғы тәвәккөл қыла алайды. Бұғыра әпәдінің қылған күрешлері нисбәтен яшчағылырды келіш. Бұл бір. Икіншісі, адам шырайтқа қарап тезлі өзгерді. Ойлап еқан, соғықта талады тұрған бірге ұяқты бірешіні қылып әткен деп бұйырсаң, соғықты тоңаттым деп олдырмай қылып етші мүмкін. Әмі Гүлханның еніде олдырған адамгі бұйырсаң, ұсықты көніп қаған бұ адам еч мүдірліғісі кәмейді. Бұ ені бір сәбәп болсы керек. Біз бұ олдырышта құдды құшқаныды нөвәт күтіп атқан қойлағы оқшап қаған едіқ. Бұ халымыз әмейләнің ғорорымызғы тегіп, кечісі чигірдің оғырлықчы өтіп кете бердіған бір мәслихәтке келдіқ. Мәслихәттен кейін кетедіғалланы ені қылдық. Қатты қарағы кәйгенден кейін, омуми тәминаттың кіші бешіға түшілген пайны бөліштіқ. Бұ асасен Алтайны шириятығы тәвәп болиды. Шу кетісі сәхәрге еқін, ұйқының әң шерін пәйтіде елғы чықмақ чейдіқ. Елғы чықыш үшін тұрып, адамләні йоқлымы қылғынымызда құрбан йоқ боп чықты. Оны чақырышқа чедіргі бағынымызда, оның аялы ел үшін тоқып шырып атқан екен. Хәбиба ханым. Әт дегендеке мүштің янма деп тікен, ұсықырақ бір неме әбіліп маңмам сілі, деді. Тоқының кәйнігі кірдіқ, ұйығырчылық. Интизам деген нәсі йоқ, принцип деген йоқ. Ашыншілік аддейлі бір сәбәп білән, әммейлен хайал болдық.
тоқы көшіні еп, шорпысығы нан түгіріп еп талағы чыққанымызда толынай чықып әтрапны сүттек ертіп әткен екен. Әтраптыки қара бә сарғуч қызыл топылық тағыланың әммісі өз реңіді. Шөншілік рошен көрініп тұратты. Бүнчі орықта біздің иқын іші білән өміліп, қарауылғаны ұдолыдың өтіп кеті шерін шүміз бәрбат болған болады. Таладық орықны көріп, ләсіді болдық. Шүндім о мән тәсәлі үшін. Әр ішті бір қайыр ба. Хекмет білән іш қылғычы Аллахның теғімі ұйғын бір орынлаштырушы бағады, дедім. Бұл кеппен білән аран тұрған Хәбибә ханым есіліп лавалды. Тоғыра, Аллахның бұйрығынны күтмей, мені елғызда ішіліп кетсіңіз, мен қандық мұқылар едім. Бұл ма оптан болды? Деді құрбанға. Әмі біз келедіған кетсе планымызды тәкірар ижырағы қоймақчы болдық. Шуғынысы шуғыны күндізді Қытай әскері ені мәктіп еліп келді. Құлада ені әпенділәдің мәктіп ба еді. Бізні ғымы тәрәп келіп маңды. Адамлен топлап, дәрхал ақымыздың келіңла, деген жүмілі ба еді. Бұл чағда Полат, Хотендік генерал Таң Женерінің адамлері кәнді біріне чықтай әскеріні башылап келді. Бұла бізге ярдамге кепті, Таң Женерін Иса әпендінің еқіні. Бұла бізнімі еліп, өзлірімі біз білән Хиндістанға өтіп кетмек чекен. Дәрхал қарауылғаныға башылап барайлы, деді. Біз оныңға мәктіпнің ішіне еттіқ. Вақты де етіп келемегені үшін бәк мөкінішті. Әмі бізге тәсәлі беріп, сілі ағыдың етішке әрекет қылаңла. Етішкен еді бұ әхвал не етіңла. Таң генерал чоқым алдыңлаға, яны адамы вәтіші мүмкін. Біз қарауыл ханы декілі білән сөз ішіп қойымез, деді. Шының білән топ яны нұрғын мұхалып тәрәпләге бөлінді. Растың дегенде бұнчы мүшкіл бір сәпәрден келіп, яны ақығы қайтыш. Кейін яны келеш ешкімге қош шақмайды. Әмі мәктіп келдірген әскерлерінің пәйліге баққанда бұй әрді иқтиярлық мәсілісі мәуджуд әмәсіді. Төт әскер бізні мәжбүрі еліп күміға бірдіғалықы еніқ болды. Әгер ярдан бердіғалының сөзі өтідіған болса, күмідің, яке еқынырақ бір едің қайты ақымызға енішіміз мұ мүмкен еді. Байы дегенімдәк, біз құдды бойынымызды өз қолымыз білен бағылап, чулғырының ұшчыны Қыттайлыға тұтқызып қойған тұрып, яны немі дейшке аққымыз болады. Мені әмі дымы бәк осал қылып атқыны, қарауыл ханындыке Қыттайлығының немі ойлау атқылықы. Аққымызды қаранлама ау айлан баш ешеклерінің халыны. Бір сүрісіні бір падычы баш құрды дә бұланың. 400-ші адам шүнші көп құралы ярық тұрып, болған еріні қарымамдыған. Тамамен ұйғырчылық. Дәватам декен, 53 адамдан 30-дек адам топланды. Бәзілері Аллы қачан үртіқ қарап тіке бәткен, шәқси қайғысыға түшкен еді. Бәзілі ғымыссы да башқы yolcuларының топуға қыстырылып, бізге мұнасы әсіз болып елішқан еді. Текра давалағы ямышыш мүшкіл сәпіріні башылдық. Асманға чық, етектігі түш. Манышындақ давам қылат деп ұйыл. Түтек қорқынышлық бір дүшмен еді. Атлар халдың кеткен еді. 3 ноябрьда қырғыз малчыларының Хелизе қорған деген ауылыға келдіқ. Қырғызлардың сүріштірсек, әпенділәне 4 әскер алдыңғы күні бұй әдін еліп өткен деген. Біз му дәрхал yolға чықтық. Бізді назарат қылып кетіп атқан әскерлерінің ішіндегі ұйғыр бірі Бұғра әпендінің ханымы Амина ханым білән соңдышып кетіп атады. Бір кемде Амина ханым біздің топымызға қарап. Мау әскердің кепіні бір аңлап бақсаңла боп деген. Деді. Әмейлен қызықып қыстылышып келдіқ. Әмі yol бәктар болғашқа Абдурахим қылыш оныңға яндашты. Қош, кеп қыл достым, неме яңылық? Иса әпендім бәк садды адамкен. Сілі Зарапшан дәриясы бойыда түшкен қығанда атағылы кетіп атымыз деп беріп, әсліді сілінің адам саныңланы, күчіңланы едітлап баққан еді. Қарауыл ханы командирі әвәткен еді. Әсліде ұ бәк қоқып тұрады. Шуңа біз ұшчур егіліп кәйендің кейін командир текімі қоқып кетті. Чүнкі қарауыл ханыды 16 әскер байыды. Бұның 6-сі ұйғыр, 10-ы Қытай. Шуңа әгер сілінің басқын қылыдығалықыңланың кичіккені шәпсі сезілген аман қачыдығанға ғазырлық тұтырады. Ұйғыр әскердің үшінің Қытайдың аңчы пәқі ең. Сіз бізге ярдам қылышны қаламсыз. Немі қылдайсыз? Сіз біз білән Хиндістанға кеттің.
Әмі чықымыңыз біздің болсын. Пәкәт, башлықларымызға етішкенден кейін, ұланы құтқызып кетішімізге ярдам қылын. Бірлікті қачайлы. Болуды, мен ярдам қылымен. Менің татышыдыған ешнімем ек. Қайсам қаштым. Әскер, ені шындақ бір үшчірінім депті. Күмідің бір рота коммунист әскері әпенділәні тұтышқа вәтіліпті. Бізнің дүйжан ең өкіметке яқшычақ болып, қызмет көстіменде әпсіләні ақыға қайтырып атыды. Кейін Абдурахим қылыч маңа яқынлышым. Ист, надамет, көйіп кетей, өліп кетей. 16 әскер ба кәміш емес мұ? Не қадар шорпишаны қақтымыз, не қадар хам қалдымыз, растылы айлан башкеміз. Деді әсірет білін. Gerçi, mən bunu məntiqi yol bilən burullu pərəz qılğan bolsam mı, əmdi bu eniqsan məlum bolğandan keyin, mənim mü yürüküm etişib getdi. Həqiqətən mü əbsuslanarlıq iş idi. Şun çıqoralını aşı xətərlik tağdavalladın mınlaç kilometr uzaqdın kötürüb kelişimiz, ulağı tapşırıb beriş üçün dəklə. Çingiz xan Damulla və Qurban Qoday bu işinin əbsuslanarlıq ağı yüzünü anlığandın keyin, şunçilik püçülandı ki, ağı mağı əbsusluq bildirib. Қылғаларымға, маңға yollarımға бәк мү пүшайман қылып атмен. Талы ваған кишілерім, хаққыдымы шу хесіні баян қылсам, тоғыр болыдыған дек тұрыды. Дейісті. Әмді, хелі көп адамның райы қайтқан болып, бешімізгі кәйгені көреміз депла юртығы қайтыдыған дек қылатты. Шейдуллах қайтып келдіқ. Бұ еді ғазармығы түштіқ. Бұ еді 12 әскер бамыш. Бізні ялап кәйгелләні қошқанда 16 әскер болады. Бұладың 6-сі ұйғыр әскер кен. Біз кәйгенде әпенділі аллы қачан кетіп болған болғашқа, бұй әдің қетіш біланымыз соғы жылашды. Бұғыра әпенді ұйғыр әскердің бірге бір қысқы нот қалдырып кеткен екен. Сіләнің етіші велішіңләні бәк мүміт қылған едіқ, келемедіңла. Біз чонқыр өтенге кеттік, тезірақ етішіңла. Мей бұғыра. Кечісі мүшияді қондық. Біз көп болғашқа ойлыды қарауылының пілімудының дәл көзі дияттық. Шүнчілі керіп, межіқым чыққан болсымы, көк артты өткізген тарихи хата үрікімді еп ұйқымның қачырып әтті. Бүтін бәқсіз кечмішлерім келіп басты. Шу мәхәлді әскер ятықыды бірсе, атүш бәдісі де шүнчілік күзәл бір нақшы оқыды ке, үреклерім еріплік әтті. Атасы өлмеген кім ба? Анасы өлмеген кім ба? Кішінің юртыға келіп, мұсапыр болмыған кім ба? Шуан, пәкәт мұшы нақшыла мұшы қақас тағылаға. Тағла арсыдеке рухи өлген жанлаға жан ата қылып атқан дек дойлатты. О, менің қатырымды чоқ жылап қозғаплы бәтті. Юрттікі өйімді пишайванның сұпсы да, яки өгізді көк асманға қарап ятқан яз кечілері қатырымге кәшті. Аш кечіләді етізлік тәрәптін сучыланың нақшысы әні шымдақ аңылатты. Бәзіді кәч қаған жангалчыла, Tuzcılar, otuncılar mı, en şundak mungluk nakşisi bilen keçi cimlikağı can ve gemkillik beğişlap ötüş etdi. Bu nakşılarda del şundak yatkan birinin haleti bilen yoldun nakşi etip ötü atkan birinin haletleri tesvirlengen mi bulur? Seher bir uykuda yasam, etini kamçılap öttüm. Gepin mu yok, sözün mu yok, yürekke ot selip öttüm. Yığılı bitedigan dekli hal deydim. Amma közümdün yaş çıkmaydıgan galitelikimdinla yığılmagan hesaplansam mu, emeliyette bütün kalbim yığılav atattı. Өземні қойдығанғы е тапалмайлы қалдым. Ішімге бір от түшіп кеткен еді ке, өземні әр яққы ұрғым келетті. Енімдегі ұйғырны ұқылап атам деген деп таңшап бақтым. Шундыла оның өпке деп еғылап атқалықыны. Башқылағы чандырып қоймаслық үшін пақтылық тонының еңіні тішіліп еліп, өзуді тоқтымай сілкіні атқалықыны сездім. Шучағыда оны құчағылап, ұзақ вән іш-ішімден ейіліп бір еғілі біліш істікім шындақ тәқірсіз басты ке, бұ істәкке бәскеліш үчін бүтін құвытымны сәріп қылдым.
Нервилеримнин юки эгрилишип кетиштен, чарчыган болушумга карамай, уйкумду тапанмай яткан ошо саатларда яна дайымий гунахкарлык туйгусу мени азаплашка башылды. Билли окуган, билли чоң болгон ва топу менен шехит болгон септашларым, достурумнун симасы көңүл экранымда захир болуп, көк арттаванындагы карарсызлыгымызды айыплады. Бу карарсызлыктын себебин коркунчактыктан, жаннын таттыктыгынан деп мени мәсхир кылышты. Ула мәрдәне шәһит булган булгашка, мине коркунчаклыкта айыплашка тамамен хаклык иде. Шунчылык хиҗалат булдым ки, улагы мөлдөрләп турып, мен бу силәр белән билле өлүшне халайтым. Маңа шәһитлек нисип булмады, өлүм мине яратмады. Кандак кылай? Кандак кылай? Деп налы кылаттым.